Қазақстандық жеңіл өнер жайдың өндірістік көлемі биылғы жылға мерзімделген көрсеткіштен ашығы менен атқарылды. Бұл бағытта жылдық көрсеткіш 105%-ды түзуші керек болса, бүгінгі күнде анын көлемі 120%-ға жеткен. Жалпы 2019 жылдың алғашқы 10 айында 76,2 миллиард теңгелік өнім шығарылған. Өсіс 20%-ын тегерегінде. Анын көп бөлігі тоқу өндірушінің қарамағында. Бұл бағыт тармақтың жарымын түзет. Иімгеш өндірушінде 7,5%-дық өсім бар. Азырғы тапта жеңіл өнер жай рынок сұроталауының 15%-ын қамтып жатады. Сыртқа 129 миллион долларлық өнім экспортталған. Жүнікөй заттардың экономика сатты программаның алқағында жалпы басы 4,13 миллиард теңге болған 21 долбор қаржыланды. Тармақты өніктіру бағытына да 2021 жылға шейінке атайын жол карта түзілді. В рамках программы экономики простых вещей. Жүнікөй заттардың экономика сатты программаның алқағында пақта чекизатынан баштап бірнече долборды ішке ашыруыны көздеп жатабыз. Жол картаның алқағында аларды 15%-ға чейін субсидиялау мерзімделген. Даяр өнім менен бірге өндірушке керектүү болгон чекизат менен майда заттарды чыгарууну да колго алабыз. Өзүбүздө жок костюм сыяктуу кийим кечелерди тигүүгө арналган заманбап кездемелерди даярдайбыз. Отсутствует та же костюмная ткань и прочее.